Ассалаумағалейкум аға, намазды ең алғаш рет оқығанда тек бесінді оқуға бола ма? Уағалейкум ассалам. Иә, әрине, тек бір уақыт намазбен бастауға болады. Өзіңізге қай намаз ыңғайлы, содан бастай беріңіз. Намазды қаза қыла берсе не болады? Жауап: намаз қаза қыла беруден жүрек қараяды, сосын қатаяды. Намаз кезінде ойбай, ой деп қалсаң намаз бұзыла ма? Жауап: намаз кезінде екі әріп не үш әріптен құралған түсінікті сөз айту намазды бұзады. Мысалы, ой, ту, ух, еснеп, деген сияқты. Ондай жағдайда намаздан шығып, оны қайта бастау керек. Намаздың сөзін білмей намаз оқуға бола ма? Жауап: иә, болады. Субханаллах, алхамдулиллах, ла иляха иллаллах, Аллаху акбар деген сөздерді білсеңіз болды. Тұрғанда субханаллах, иілгенде алхамдулиллах, сәждеде ла иляха иллаллах, отырыста Аллаху акбар десеңіз намаз оқыдыңыз деп есептелінеді. Қалған айтылатын сүрелер мен дұға сөздерін кейіннен толық жаттап қосып ала бересіз. Намазды мешітте оқыған жақсы ма, әлде үйде ме? 5 уақыт парыз намаздарды ер адам мешітте жамағатпен оқығаны абзал. Ол үйде оқылған намаздан 27 есе артық. Әрі жамағатпен бірге болу намаздың сапалы атқарылуына, әрі иманның тез күшеюіне әсер етеді. Намазға ұйықтап немесе үлгермей қалсаң, қарыз намаздың тек парызы оқылады ма? Жауап: уақытыңыз кеңірек боп жатса сүннеттермен бірге оқығаныңыз абзал. Ассалаумағалейкум, Құранды ютубтан үйренуге болады ма? Өзің үйренсең шайтан саған ұстаз болады дейді, сол рас па? Жауап: уағалейкум ассалам, иә, үйренуге болады. Рұқсат, бірақ бәрібір арасында білетін адамға бір тексертіп отырыңыз. Сол дұрыс. Намаз оқып жатқанда күліп жіберсе, түкірсе не болады? Екеуі екі түрлі мәселе. Қарқылдап, кеңкілдеп, не мысқылдап дауыс шығарып күлген жағдайда намаз бұзылады. Намазды қайта бастау керек. Жымию, езу тарту, ыржию сияқты дауыс шығармайтын күлкілер намазды бұзбайды. Енді түкіру жайлы. Намазда түкірмеу керек. Түкіруге мұқтаж болған жағдайда намаз бұзылмайды. Сол сияқты қақыру, сіңбіру, жөтелу, мұрын мен ауызды сүртуде намазды бұзбайды. Бірақ жиі қайталана берсе намаз бұзылу қаупі бар. Дәрет алып жатып сөйлесуге бола ма? Егер дәрет сындырып жатқан болсаңыз, әжетханада сөйлеуге де, сөйлесуге де болмайды. Телефонға да жауап бермеңіз. Ал су мен дәрет алып жатқан жағдайда сөйлей аласыз, біреумен сөйлесе де аласыз. Дәретіңізге зияны жоқ. Жұма намазға бірінші рет барған адам не істейді? Жұма намазға бірінші рет барған адам дәретті болу керек. Сосын ертерек барғаныңыз жақсырақ. Алдыңғы саптан орын аласыз. Имамды көретіндей, оның уағызын ести алатындай жақын боласыз. Сосын намазды имам қалай оқыса, соған қарап, үйіп қайталап оқисыз. Намазды қанша жастан бастап оқуға болады? Мұсылман баласы намазды балиғат жастан бастап оқуы тиіс. Балиғат жасының ең соңғы шекарасы ұл қыз үшін 15 жас. Оған дейінде бойдан ер бала үшін ұрық бөлінсе, қыз балаға етеккір келсе, бұл жағдай балиғатқа толды деген белгі. Намаз оқып жүріп боқтаса не болады? Алла тағала қасиетті Құранда намаз барлық арсыздық пен жамандықтан тияды деген. Ал кім намаз оқып жүрсе де өзінің жаман қылықтарын қоя алмай жүрсе, онда оның намазы әлі әлсіз деген сөз. Намаз оқып жүріп боқтап қойсаңыз, Алладан кешірім сұраңыз, боқтаған адамнан да кешірім сұраңыз. Намазыңызды күшейтіңіз. Намаз оқып тұрып есіней беремін. Аузымды жауып есінеп алып жалғастыра беремін. Сол дұрыс па, бұрыс па? Рахмет. Мұхаммед пайғамбарымыз, ол кісіге Алланың игілігі мен сәлемі болсын, есінеу шайтаннан, ал түшкіру рахманнан деген. Тағы сондай-ақ, егер де біреулерін есінесеңдер, оны шамалары келгенше қайтарсын, яғни жұтып қойсын. Ал тоқтата алмаса, алақанымен аузын жапсын деген. Намазда сіздің ойыңызды бөлу үшін шайтан келіп үрлеп есінетеді. Шамаңыз келсе, есінемеңіз. Тоқтатып тастаңыз. Есінесеңіз намаз бұзылмайды. Алайда алақаныңызбен аузыңызды жабыңыз. 5 уақыт намазды бірден бастау қиын болғанда, бірінші таң намазын ғана оқып жүруге бола ма? Иә, әрине, олай жасауға болады. Рұқсат, өйткені 5 уақыт намаздың бәрін бірден бастап кету көп адамға қиын соғады.
Оқыған соң бәрін бірден оқу керек деп ойлап, көп адам намаз бастай алмай да жатады. Сіз үшін бұл жеңілдік. Бірінші өзіңіз үшін ең ыңғайлы, уақыт жағынан ең жеңіл болатын намазды бастай аласыз. Намаз оқып жатып сөзін ұмытып қалса, не істеуге? Ондай жағдайда сөзді еске түсіруге тырысу керек. Түспеген жағдайда намаздың келесі әрекетіне көше бересіз. Намазды жаңадан үйреніп жүрген болсаңыз, бұл намазыңызға зияны жоқ. Намазды дәретсіз оқыса не болады? Намазды дәретсіз оқыған адам үлкен күнәға ұрынады. Алланың ашуын туғызады. Өйткені Алла намазға тұрарда дәрет алыңдар деп Құранда өзі бұйырған. Бұны білмесе, немесе дәретсіз екенін ұмытып оқып қойса, онда сол намазды дәрет алып, қайта оқу керек болады. Ассалаумағалейкум, аға, 5 уақыт намазды қала оқысақ болады, көп болды сұрап жүргеніме. Жауап. Бірінші бейнелі намаз деген кітапшалардан қарап сөздері мен суреттерін үйренесіз. Сосын YouTube'да арнайы үйрететін видеоларға қарап жаттығасыз. Онан соң 5 уақыт намаздың кіретін және шығатын уақыттарын біліп аласыз да, бисмилла деп бастап кетесіз. Намазды азан шақырмай оқыса бола ма? Жауап. Иә, мешітте шақырылса, сол азан жеткілікті. Немесе бір елді мекенде азан шақырылса, ол сізге естілмеген болса да, уақыты кірген соң азан шақырмай ақ намаз оқи бересіз. Фатиха сүресі намазда созылмай айтылса не болады? Жауап. Сүрені шама келгенше әдемі дауыспен, ережеге сай, мақамға салып оқыған жақсырақ. Созбаса, не созалмаса намаз бұзылмайды. Намаз дұрыс деп саналады. Ең бастысы созып оқымаса да, қате оқымау керек. Бір адам парыз намазын жеке бөлініп оқи берсе, тыңдамай, бізді күтпесе, не істеу керек? Ондай кісіден бірінші не үшін олай жасайтынын асықпай сұрап алу керек. Сосын жайлап, жанашырлықпен түсіндіру керек. Мүмкін намазды жамағатпен оқудың қаншалықты үлкен сауап екенін әлі жете білмеуі мүмкін ғой. 5 уақыт намаздың таң мен құптан намаздарын ғана оқысам бола ма? Иә, алғашқы кезде солай жасауға болады. Әбден үйреніп және уақытты реттеп алған соң ол екеуіне тағы бір намазды қосып алыңыз. Одан соң 4-ші, артынша 5-ші намазды қосып алу жеңіл боп қалады. Жаназа намазы қалай оқылады? Жаназа намазы қайтыс болған мұсылманға дұға жасау үшін жерленбей тұрып оқылатын намаз. Жаназа намазы 4 тәкбірден тұрады. Жаназа намазын оқу үшін дәретті болу міндет. Имам жамағатты сапқа тұрғызады. Қайтыс болған кісі ер адам болса, имам бел ортасында тұрады. Әйел адам болса, бас жағында тұрады. Аллаху әкбар деп бірінші тәкбір айтылған соң, 5 уақыт намазда бастаған кездегі сәна дұғасын оқисыз. Екінші тәкбірден соң салауат дұғасын оқисыз. Үшінші тәкбірден соң қайтыс болған кісіге дұға оқисыз. 4-ші тәкбірден соң бірінші оң иыққа, сосын сол иыққа сәлем бересіз. Армияда намаз оқуға болмайды, оған не айтасың? Жауап. Оның пәтуасын әскерге баратын жігіт өзі жеке барып имамнан, не басқа да дін мамандарынан сұрап алу қажет. Сол кезде ғана оның өз жағдайына байланысты үкім айтылады. Адам намаз оқымай Құран жаттаса жәннатқа кіре ме? Жауап. Адамның Құран жаттап қана жәннатқа кіремін дегені жеткіліксіз. Намазсыз жәннатқа кіру қиын. Өйткені намаз жәннаттың кілті. Мен мешіттің қасында тұрам, намаз оқылып жатқанда үнемі тыңдап отыру керек пе? Иә, болмаса үйде тамақтарымды пісіріп жүрсем бола ма? Жауап. Сыртта мешітте, немесе үйде намаз оқылып жатқанда әйел адам ештеңе істемеу керек деген тыйым жоқ. Тамақ істеу, үй тазалау, киім тігу секілді жұмыстарыңызды жасай бересіз. Намаздан кейін таспих тарту парыз ба? Жауап. Жоқ, парыз емес. Бірақ парыз емес екен деп тастап кетпеңіз. Ол намаздың кемшіліктерін толтыратын, Алланың мейірімін шақыратын әрі күнәларыңызды кешіретін амал. Дәрет алудың реті маңызды ма? Дәрет алған кезде бәрін басынан рет-ретімен жасау маңызды. Мұхаммед пайғамбарымыз, ол кісіге Алланың игілігі сәлемі болсын, солай ретімен жасайтын. Алайда шатасып, мен қателесіп кетсеңіз, ештеңе етпей. Қалай намаз бастасам болады? Намаз бастау үшін Фатиха мен Ихлас сияқты 2 сүрені білсеңіз жеткілікті. Ең бастысы, 2 бас намаз қалай оқылатынын үйренсеңіз болды. Қалған намаздардың қимыл әрекеттері бір-біріне ұқсайды. Қайталанады, кітапшаға қарап оқысаңыз да, үлкен қылып қағазға жазып алып оқысаңыз да болады.
Осылай үйреніп кетесіз. Немесе YouTube'да намаз оқуды үйрететін түрлі пайдалы видеолар бар. Қарап тез үйренесіз. Немесе діни заттар сататын дүкендерде электронды жайнамаз дейтін құрылғы бар. Ол да жақсы көмекші. Оразада мешітке барып жамағатпен таравих намазына қатысып жүрсеңіз де тез үйреніп аласыз. Таңғы намазға ұйықтап қалыппын, енді не істесем болады? Жауап: оянған кезде дәрет алып, бірден қазасын өтеңіз. Оның басқа кафараты жоқ. Жуып шаятын басқа амал жоқ. Пайғамбарымыз кім намазға ұйықтап қалса, не ұмытып кетсе, оны оянғанда, не есіне түскенде бірден оқысын, оның басқа өтеуі жоқ деген.